Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге баклажан қосылып жасалған салаттың мәзірмен бөлісетін боламын. Өте тойымды әрі дәмді салат түрі. Ең алдымен салатқа қосатын қоспаларымызды дайындап аламыз. Картоплымызды тазалап, видеода көргендей ұзыншалап тураймыз. Содан кейін баклажан мен кабачкимізді жақсылап сыртын жуып, оларды да өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша турайсыздар. Тураған кабачки мен баклажанымызға кукурузный крахмалымызды бір қасық салып, жақсылап араластырамыз. Егер де сіз кукурузный крахмал қосып араластырып қуыратын болсаңыз, кабачки мен баклажан қытырлақ болып шығады, яғни жібіп кетпейді. Видеода көргендеріңіздей кукурузный крахмалға жақсылап араластырып аламыз. Тәтті бұрышымызды да солай жақсылап жуып алғаннан кейін оны өз қалауларыңыз бойынша турайсыздар. Тауық етінің төсін алып, төртбұрыштылап тураймыз, және де дәмдеуіштерін қосып, видеода көргендеріңіздей араластырамыз. Қоспаларымызды дайындап алдық, енді біртіндеп қуыра бастаймыз. Алдымен майымызды қыздырып, қуыруды бастаймыз. Ыдысымызға барлық құрамын салдық. Енді сарымсақты өткіземіз. Және татымына қарай тұз, майонез салып, жақсылап араластырамыз. Және де ыдысқа салғаннан кейін әдемілігі үшін салат жапырағын қолдансаңыз болады. Және де бетін қызанақтармен сәндесеңіз болады. Өте оңай, қонақ келгенде жасауға болатын тойымды салат. Жасауға кеңес берем. Ас болсын.